Жерасты өткелдердегі сауда қатарлары сүрлет. Шағар башысы Ғабит Сыздықбеков қоғамдық кеңес отырысында осылай деген еді. Аудан әкімдіктеріне тапсырма берілген соң қаладағы бір қатар жерасты сауда орындары босатылған болатын. Ал кәсіпкерлер бұл жағдайға наразылығын білдіріп отыр. Толығырақ сюжеттен көріңіз. Анар Еремешева сауда саласында кәсіп жасап жүргеніне 25-30 жылдың жүзі болған. Орталық Қырғы базарының алдында орналасқан жерасты өткенін табатын табысы жаман емес. Өткелден саудагерлерді босату керек дегенге қарсылық танытып, тесінше мүмкіндікті көбейтуді сұрайды. Бұл жерде бұрындар көп ұрлық болатын. Біз мына жер тазалап, мына жерге ремонт істеп, әйтпесе біздің арқамызда бұл жер таза болып тұр. Сөзің ашығына келгенде, айтпесемше бар ғой, мына жер баяғыда қандай еді, мына жер туалет болатын, адам невозможно жүре алмайтын тұғын. Ләж болса, осы жерде біз нан жеп отқаннан кейін бізге тыныштық берсін. Аняха бар, мияха бар деп, базарда ешқандай орын тегін берілмейді. Біз бәрін осы жердің ремонтын бәрі біз істеп отырмыз. И ана наблюдениені қойдық. Айтпесем, бұл жерде жүруге невозможно. Өткел тазалығын кәсіпкерлер өз мойындарына алған. Қанша таза ұстағанмен демалыс уақытында үйсіз күйсіз адамдар келіп шашып, әжетін өтеп кететін көрінеді. Бұл әрекет жалғаса бергендіктен бейнебақылау камераларын және темірден қақпа қойыпты. Жаңбырлы күні өткел төбесінен лай су ағып, әбігерге салатын көрінеді. Семейлікпен сылап, тесіктерді өзіміз жамаймыз дейді саудагерлер. Бұл жерге былайша халықтар өткендері риза болып, былайша таза ұстап тұрсыңдар деп неғыватыр. Ал атак бұл жер алдын бізден алдын сылалық болған. Кәдімгі мусордан бөлек туалет болған. Рахмет, қазірдің өзінде сәл нағымай қалсақ, ашық қап кетсе, кетеді кәдімгі де. Кеше бір көзімше бір болмыш. Бір мастар келіп, кәдімгі әжетханағы батыр. Үстімізден суақып тұрады, енді сонда иылап әйтеуір нан тауып тұр. Қой кішкене өзіміз. Әйтеуір таза ұстап сыпырамыз күніге. Қазір қайта айнадай ғой таза. Со халық өтіп жатыр бұл жерден. Біз кетсек өтпейді негізі. Тұтынушылардың айтуы бойынша өткелде саудагерлердің болғаны жақсы. Өткен адамдардың сауда жасауына ыңғайлы, тазалыққа жауапты деп пікірлерін білдірді. Айта кетейік, қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша 16 жерасты өткелі бар. Базар тұсында орналасқан барлық телік жерасты өткелдерінде кәсіпкерлердің сауда орындары орналасқан. Гүлсанат Қалмырзақызы, Фариза Елтісер, Бауыржан Рүстембеков, жаңалықтар.